негізгі тақырыбымызды бастаймыз тік бұрышты координаталар жүйесі Сүретке мұқият қарасақ екі координаталық түзу бір бірінің координаталар басында 90 градус бұрыш жасап яғни перпендикуляр орналасқан бұндай жағдайда бұл екі координаталық түзу бізде тік бұрышты координаталар жүйесін құрайды ал тік бұрышты координаталар жүйесі сонда неден тұрады екен екі осьтен тұрады екен мына ось және мына ось өз. мына осьті бізде ә, x ось дейді вертикаль орналасқан осьті бізде y ось дейді x осін апсилса осі дейді y осін орината осі дейді жалпы тік тікбұрышты координаталар жүйесі орналасқан жазықтық бізде координаталар жазықтық координаталық жазықтық деп аталады координаталық жазықтықтағы нүктелердің екі координатасы болады ол былай жазылады қандай да бір нүкте болсын бірінші жақшаның ішіне оның x яғни абсиссасы одан кейін нүктелер қойылып қойылып игрек ординатасы жазылады мысалға бізге b нүктесі берілсін b нүктесінің координатасын табу үшін біз b нүктесінен алдымен абсисса осіне не түсіреміз перпендикуляр түсіреміз оны мен түсіріп қойдым сонда да былай көрсетіп жіберейін қалай түсіретінімізді осылай түсіреміз иә үзік сызықпен сызып қойдым енді b нүктесінен абсисса осіне түсірілген перпендикулярмен осы абсцисса осінің қиылысу нүктесінің координатасы қанша болды бізде үш бол сонда абсциссасына мен үш деп жазамын енді б нүктесінен ардината осіне перпендикуляр түсіремін қалай түсіргенімді былай көрсете салайын осылай түсірдік бұны білеміз так перпендикуляр түсірдім және бұл перпендикуляр мен ардината осінің қиылысу нүктесінің координатасы бізде қандай болып тұр бес болып тұр значит ардинатасы бес болады сонда б нүктесінің координатасы үш және бес деп оқылады үш бізде абсциссасы бес бізде ординатасы болады енді келесі бір нүкте с нүктесінің координатасын табу керек бол табу керек енді қараңдаршы дәптердің трөздерө тор көздері дәптердегі иә қалай айтайын ә, дәптердегі түзулер бір бірімен бұрыш жасап қиылысқан емес па мына жерде былайынан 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 бізге дәптерде перпендикуляр перпендикуляр түсірудің қажеті жоқ жай ғана көзбен түсіре салсақ болады түсінікті ғой алдымен с нүктесінен ә, абсисса осіне перпендикуляр түсіреміз міне былай келеді ол перпендикулярдың ә, абсисса осімен қиылысу нүктесінің координатасы қандай болады минус бес болады сонда с нүктесінің абсиссасы минус бес с нүктесінен ордината осіне перпендикуляр түсіреміз және оордината мен қиылысу нүктесінің координатасы бізде үш болады сонда ординатасы үш болады сонда с нүктесінің координатасы минус бес және үш болады кеттік келесі мысалға мына жерге мын жерге д нүктесі берілсін бізге д нүктесінің координатасы қандай болады мен д ны мына жерге жоғары жазып қойдым ғой деймін сондықтан қазір бізге ыңғайсыз болады д ны мен мына жерге жазайын так д нүктесінен алдымен қай оське абсисса осіне перпендикуляр түсіреміз қандай болады сонда абсиссасы минус бір болады д нүктесінің абсиссасы минус бір д нүктесінен ордината осіне перпендикуляр түсіреміз қандай болады оринатасы минус екі болады сонда минус екі сонымен д нүктесінің координатасы минус бір және минус екі келесі мысалға мын бір нүкте берілсін ол бізде болсын, е нүктесі болсын иә е нүктесінің координатасын табуымыз керек алдымен е нүктесінен қай оське абсисса осіне перпендикуляр түсіреміз міне сонда абсисасы қанша болады екі болады енді е нүктесінен ордината есіне перпендикуляр түсіреміз сонда ординатасы қанша болады минус алты болады минус алты болады сонымен е нүктесінің координатасы бізде екі және минус алты болады енді координатасы бойынша нүктені қалай саламыз керек қалай саламыз мысалға бізге мынандай нүктелер берілсін к Қа нүктесінің координатасы минус 2 бүтін 10-нан 5. көрініп тұр ғой бәріне сәл жоғарылатайын к координатасы минус 2 бүтін 10-нан 5, және 6 болсын ә... келесі f нүктесінің координатасы мысалға бір, бір және төрт болсын g нүктесінің координатасы минус бес және бір болсын минус бір болсын сосын аш нүктесінің координатасы жеті және үш бүтін оннан бес болсын так сонымен бұдан бұрын бұл нүктелерді салмастан бұрын бір нәрсені айта кетейік екі координаталық түзу өзі тұрған жазықтықты теңдей теңдей емес төрт бөлікке бөледі жалпы сонымен мынау бірінші бөлік мынау ә, екінші бөлік мынау үшінші бөлік мынау төртінші бөлік яғни мынау бізде кез келген нәрсенің төрттен бір бөлігі ширек деп аталатынын білесіңдер сонымен мынау бізде қай ширек болады онда бірінші ширек болады. болады ал мынау екінші ширек болады ал мына бір бөлік үшінші ширек ал мынау бір бөлік төртінші ширек болады байқасаңдар бірінші ширекте орналасқан нүктелердің координаталары әр қашанда қандай болады екеуі де иксі де игрегі де оң болады себебі оң оң емес па мына жақтағы иә сонымен бірінші шүректе нүктелердің координаталары екеуі де оң болады екінші шүректегі нүктелердің координаталары қандай болады иксі теріс игрегі оң болады сонда иксі теріс игрегі оң болады ал үшінші шүректе орналасқан нүктелердің координаталары қандай болады иксі теріс де теріс болмай ма иә сонымен ол бізде минус минус ой мен мына жере не жазып қойдым плюс болады иә мына жерде так төртінші тегі нүктенің координаталары қандай болады иксі оң игрегі теріс болады иксі оң игрегі теріс болады сонымен қараңдаршы бұны неге айтып алдық Ай, бірінші мысалы қараңдар кнактесінің қану корринитасы иксі теріс y-гі оң иә иксі теріс y оң yeah? онда ол қай ширекте жатады екінші ширекте жатады сонда бірден біз бұл нүктені қай шеректен іздейміз екінші шеректен іздейміз минус екі бүтін оннан бесті x осінен табамыз ол мұны. Ә, алтыны іминус екі бүтін оннан бесті былай сызып қояйын алтыны игрк осінен іздейміз ол бізде міне және бұл екеуінен былай қарай перпендикуляр жүргізетін болсақ ойша сонда к нүктесінің орны қайсы болады осы жерде болады түсінікті ма так ары қарай f нүктесі бір және төрт плюс плюс ол қай шеріктен іздейміз бірінші шеріктен іздейміз x осінен бірді табамыз игрек осінен төртті табамыз және былай қарай перпендикуляр түсіреміз ойша және былай қарай перпендикуляр түсіреміз ол екеуінің қиылысқан жері бізде мынау болады сонда бұл бізде қа нүктенің орны f нүктесінің орны осы болады так ары қарай ж нүктесінің кординатасы минус минус ол қай жүректен табылады үшінші шүректен табылады үшінші жүрегіміз ол бізде мынау иә кеттік x осі бойынан абсисса осі бойынан минус бесті табамыз мына минус бес ордината ойсы бойынан минус бірді табамыз міне минус бір ә минус бірден былай қарай перпендикуляр минус пеен былай қарай перпендикуляр түсіретін болсақ ол өкенің қиылысқан жері мына жер болады бұл бізде қай нүктесі қай нүкте дg нүктесі болады так соңғысы аш нүктесі плюс, плюс плюс е оң сан екеуде. оны қай шеріктен іздейміз қайтадан так ә, не үшін ә, ә, бізде плюс плюс болды емес па ф нүктесі үшін бұл сәл басқаша болу үшін мына жерге былай қояйықшы мынаның алдына минус қойып қояйықшы сонда плюс минус иә плюс минус қай шеректен іздейміз төртінші шеректен іздейміз сонымен төртінші шерек бізде мынау x осі яғни абсисса осінен жетіні тауып аламын ол міне орината осьінен минус үш бүтін он, оннан бесті тауып аламыз ол міне иә енді осы нүктеден былай қарай перпендикуляр және мына нүктені былай қарай перпендкуляр түсірсек ол екеуінің қиылысқан жері қайсы болады мынау болады сонда бұл бізде қай нүкте аш нүктесі болады түсінікті ғой